Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында Астанада үш дәрігерлік амбулатория мен бір емхананың құрылысы жүргізіледі. Сондай-ақ әлеуметтік нысандар мен бірнеше автотұрақ салынады. Ұлт жоспары негізінде қолға алынған жаңа жоба қазақстандық және шетелдік инвесторларды тартуды көздейді. Осылайша жергілікті әкімдіктегілер мен инвесторлардың бірігіп жұмыс істеуіне мол мүмкіндік туды. Осы орайда мемлекеттік органдары кәсіпкерлермен бірігіп 102 жобаны қолға алмақ. Олардың басым бөлігі ірі инфрақұрылымды дамытуға бағытталған. Орталық мемлекеттік органдар жылына кем дегенде бір жобаны іске асыру керек. Жергілікті мемлекеттік органдар кем дегенде бесеуін іске асыру керек. Бұл жол картасы 3 жылға жасалынады. Енді осы жол карталарын бекіткеннен кейін біз нақты жаңағы 102 жобаның бірнеше есе көбеюі мүмкін деп ықтималдап жобалап отырмыз. Инвесторларға осы инвесторлық қызмет көрсету орталығында бір терезе арқылы оларға қызмет көрсетіледі. Біздің ерекшелігіміз ол Астана қаласында біз жер мәселесін қарастыруға мүмкіндік береміз. Және де сол жерге учаскесіне инфрақұрылымдар тартуға біз көмектесеміз.